жылдары кәмелетке толмай жатып жас ана атанушылар қатары көбейіп жатыр бірақ мұндай ақпарат айтудың өзі ыңғайсыз екен дегенмен азамат айтуға тура келеді бірақ бұл қызы бар үйдің ғана проблемасы емес бүкіл қоғам үшін өзекті мәселе екен ескерген жөн балалықтың бал қызығы бітпей жатып шалалықтың салдарынан сан соғып жатқан жастарымыз туралы халық талқылап та дабыл қағып та жатыр бірақ қалып баяғы қоғамның бұзылуын ойланбай от басқан қыздан көреміз ал талай арудың тағдырын ойран етіп жатқан боз қайтпек қайтпекпіз ұят боладыны үйдегі атана айтпайма, әлде жас буын дегеннен қайтпайма, белгісіз Ол мен қыздың шалыс басуына көбіне кім -кін әлі болады Атана әлде орта осы тақырыпты тарқатып көрейік армысыз бұл ел арнаның жаңа қадамы сіздермен бірге азамат сағат алла платонова және интро live Бэнд. құрметті студия қонақтары біздің редакциямызға 16 жастағы бір жасөспірім қыз аудио хабарлама жолдаған еді дәл қазір осы оқиғаның мән жайын бірінші естіп алайық осы тақырыпты қозғауымызға да бұл хабарлама себеп болды саламатсыздар ма жаңа қадам менің атым динара сіздерден көмек ба қалай айтсам болады вообще не білмей тұрмын мені жігітім көтертіп тастап кетті білгенімізге екі апта болды вообще телефонын көтермейді енді не істерімді білмей тұрмын өзім қаладамын колледжде оқимын пока үйдегілерге айтпадым бірақ айтсам точно ұрсады баланы алдыртып тастайын десем де қорқам. миым ашып кетті ал серікгүл ханым сұрақты сізге қойғым келіп отыр енді мән жайды дыбыс хаттан естіген боларсыз иә түсініп отырсыз жағдай қандай екенін енді психологиялық тұрғыдан өзіңіз саралап көріңізші бұл жағдайды өзі көп нәрсен әлі толық түсіне де бермейді дәл қазіргі уақытта тек бойында қорқыныш тұрды. Атанама, нестей айтсам ол жаңа белгілі бір қадамға бару үшін де да қорқыныш бұл деген сөз әлі шешім қабылдау үшін белгілі бір ә, жетпейді іште түсінік жетпейді өз өзіне деген қалыптасу жоқ әлі бала сондықтан бұл жерге міндетті түрде үлкен адамдар араласу керек бұл ә, міндетті түрде бір қате шешім қабылдайды және сол қабылдаған шешімі ертеңгі уақытта өзінің бір көптеген өкінішіне өмірін бүлдіруге қиратуға сол жақтардың бәріне апарады енді ата анасымен жеңгесімен тәтесімен әпкесімен жақын біреуге айтып сол жермен ә, сырласып бөлісіп барып бұған үлкендерді араластыру керек бала бұндай жағдайда шешім қабылдай алмайды негізі енді үлкендердің тарапынан осындай жағдайға тап болған қызға қаншалықты көмектесе алады қыз бала біріншіден ол ә, сөгіс сөздерді естіп одан сайын күйзеліске түсіп қалам ба қазіргі уақытта енді біз Ө, мен бұрынғы кезде ана үйінде де жұмыс жасағанмын қазір көптеп ата аналарды осыған дайындап әкелген қыздың ерте ә, уақытта жүкті болып қалуына ата ананың да жауапкершілігі бар сол себептен оны ұрып соғып ә, ә, жаңағындай жәбірлеп немесе үйден қуып сондай бір жаққа бару емес бәрібір бұндай фактіде ата ана да үлкен жауапкершілікт сезінеді үнді, ондай фактілер бар ғой ұрып соғу бар. сөзге қалды одан сайын қыз бала түңіліп қалады жабылып қалады бірақ дегенмен мен осы жағдайда осы жерде айтқым келеді ондай ұрып соғу ондай қазір болмайды дегенмен міне бұқаралық ақпарат құралдары да көмектесті бұрынғыдай емес он жыл бұрынғыдай емес қазір 15 жыл бұрынғыдай емес қазір ата ана осы жағдайда баланы ыыы кеудесінен итеріп тастап емес қорқытып емес осы мәселені шешуге саналы түрде дұрыс қадам жасауға ата ана айтқанның өзінде де жарайды ата анасына айтады сосын ары қарай шеіммысалы ата ана бұл жерге араласады деген сөз ол ертең жаңағы жігітті тауып оның әке шешесімен байланысып бұл жерде сондай сондай шешім қабылдауы мүмкін я болмаса өздері қыздарын қамқорлығына алуы мүмкін кез келген жағынан қандай жағдай болмасын жалғыз қалдырмайды қызды жалғыз қалдырмайды ө, бір оғас қадамдарға, өз дор… қадамдарға оғаш бұл қыз қадамдарғаегер егер осындай мәселесі туындамаса ол жаңағы аудио хабарламаның артында тығылып отырмайтын еді келіп айтатын еді сондықтан ата анасына айтуы да айту жағынан да мәселелер туындап тұрған секілді бұл жерде мен сол қорқынышын сейілту үшін осы нәрсені айтып отырмын ата ол қаншама ыыы ә, қатты қатал сондай атана болса да осындай фактіге келген кезде, тірелген кезде ол есін жияды ол бәрібір қандай жағдай болмасын біз қанша тікелей солай жұмыс жасадық ә, әсіресе оңтүстік өңірде осындай ә, бағытта жұмыс жасаған жұмыстарымыздың көбі сондай Енді, нәтижеге әкелді. Де қызығы... қазір қызын тірідей көміп тастамайды ешкім қызын өз қолымен өлтіріп тастамайды үйден де қазір қуып жібермейді бұл бәрі қорыққаннан жаңадай бір қорқынышпен баланың теріс жасайтын қадамына апаруы мүмкін сондықтан ата ана қандай жағдай болмасын баласынан ыыы ә, әбден өсірген баласынан сондай бас тартпайды сөйтіп қорқынышын сейткім келеді бі қызымыз, қызымыз, өрім жаңағы... жүктімін деген кезінде ата анасы шок алатыны белгілі ғой бәрібір ол кезде тек қана психологиялық тұрғыдан ғана көмектесе аламыз ба ата ананың алатын шогы бәрібір баланың шогынан жеңіл болады өйт жасұрақ болатын болса мен былай жауап берейін бірінші кезекте ә, жалпы қарым қатынастың өзін балаға адам құқығы тұрғысынан қарау керек тәрбиеде бізге осыны өзгерту керек ол не деген сөз біз қит ә, бізде ол дәстүрімізде былай ә, аш айтуға болмайды баланың құқығы деген не оның жеке шекарасы деген не деген нәрселерді біз қабылдаудан қашамыз кешіріңіздер 21 бірінші ғасыр біз смартфонның неше түрлі моделін жаңартамыз бірақ сол жетінші сегізінші ғасырда өмір ба атпен шауып дәстүрлі киімізді киіп сол киіз тұрамыз ба сондықтан бүгінгі заманның тілімен солай сөйлейтін болсақ бұл уақыттың талабы ақпарат көп балаға тәрбие беруде бірінші кезекте бүткіл норма тұрғысынан алатын болсақ медиа сауат тренер ретінде айтарым бала туғаннан біз ересектер сияқты барлық құқыққа ие ақпарат алуға yani, мен бұл жерде айтпағым мен ойымды yeah? бітіріп алайынкешіріңіз тоқтай тұрыңыз ойымды бітіріп алайын о бастан атана, балаға тұлға ретінде қарау керек туғаннан психологтар айтады бала психолог айтады үш жасқа дейін еркелет дейді үш жастан бастап сен өмірге дайында оны жеке тұлға ретінде қалыптасуына көмектес яғни оған өмірді әліппені қалай үйретесің менің принципім сондай әліппені үйретесің санады үйретесің ақша табуды үйретесің мектепке бересің сауатты үйрету ол да процесс яғни сен баланы есеюге дайындайсың қыз баланы бөлек дайындайсың туғаннан өзінің жасы бар қазақстанда бұл жаңалық емес астанада алматыда орталықтар бар жасөспірім бала кәмелетке толмаған бала өзінің дене бітімі өзгерістер болады қыз баланың денесі өзгереді ер баланың денесі өзгереді иә соған сәйкес сұрағы туындайды балада бізде тыйым салу арқылы бала не істейді міне жаңа аудиода айтып тұрғандай қорқады ал балаға кім болу керек ата ана дос болу керек дайындау керек балам сен міне өсіп келе жатсың қазір сенде мынандай жасыңда мынау қыз бала мынау ер бала бір жылдан кейін екі жылдан кейін міне уролог отыр қазір айтады урологтар айтады жеті жасқа толған баланы бірге бір мезгіл келіп онға, он мен арасында бір рет келіп урологқа көрсетіңіз дейді негізі осы өтпелік қабылдайды а осы өтпелі кезеңде жаңағы yeah. түсіндіру yeah. қалай. Біз, балаға, сен ересексің эмоцияны да мысалы кішкентай бала өтпелі кезеңде ы басқара алмайды дұрыс осындай егер біз жаңағы мен сізге айтқан кезеңді үш жастан бастап біз еркелетіп аузына тамақ беріп ол үшін киімін кигізіп аяғын бауын салып бермейміз емес жастан бастап өзің істей ғой сен қыз баласың сен ер баласың мынау сенің денең сен бес жасқа келгенде жеке тұлға ретінде оның барлығы кезең кезеңмен мысалы жасы он Оның барлығына мысалы қарапайым ата ана мән бермей қоюы мүмкін осы этаптар бар Осы мәселе бойынша сіз не айта аласыз мына кісі жауапкершілік туралы тамаша айтты егер сіз менің сөзіме мән берсеңіз балаға тұлға ретінде қарайтын болсақ сенің құқығың бар білуге құқығың бар мхм жыныстық қатынасқа түсесің иә yeah, жүрегің жақсы көресің осындай жасқа келгенде сен біреуді ұнатасың сезімің оянады сөйлеу сияқты мен жаңа айттым ғой сізге туды тілі шықты көзі көре бастады тілі шықты аяғы жүрді деген сияқты кезең сол кезеңде менің ата ана ретінде жауапкершілігім балаға алдын ала айтып дайындау иә осы жыныстылық жыныстық сауаттылық жайлы екінші бөлімде айтамыз деп кеңес берем айналайын жаңа қызды айтамын да айналайын бұл сен қазір тап болған мәселеде сен бір кінәлісің деп кінәлі сезімнің ішіне кірме бұл жерде білместікпен болған нәрсе бар болған іс болды бірақ сен енді осыны шеше алмайсың себебі бұны ересек адамдар шешеді сондықтан сен саған жақын сен қорықпайтын сен тыңдайтын сен түсінетін кім бар туыс туған тумаластарың ішінде әлде өзің үлкен ересек адам бір құрбыларыңң ішінде таныстарың ішінде кім бар көрші ма ұстазың ба тәлімгерің ба сол кісіге мен осындай проблемаға шығар. тап болдым проблемамды шешуге көмектесіңізші деп үлкен кісіге жүгін содан кейін сол кісі сіздің проблеманы шешуге бала серп... ересек yeah. адамның проблемасына тап болып тұр бала шеше алмайды Солтан, үлкендерді осы... өрек. Үлкен, үлкендердің проблемасына иә бала тап болды бірақ yeah. біздің осы ә, жауапкершілікті қыз балаға кішкентай қызға сонымен қатар оның ата анасына ғана артып қойғанымыз қаншалықты дұрыс оның мен үлде... ар... артып отырған жоқпын ата анасында жауапкершілік ол ата аналар шешеді бұл ол жігіт жоқ қой біз оны таба алмаймыз біз қазір оны іздеп бір жерден таба алмаймыз ол жігіт қайда екен көп жағдайда осы күнгіден мен менің тәжірибемде көрсеткен осындай 16-да 14-тегі қыздардың аяғы ауыр болған аяғын ауыр қылған жігіттер всегда үлкен тетелес бойырым. өзі сияқты тетелес ө, балалар осындай жасай бермейді бұл сирек кездеседі сонда көп жағдайда бұл ересек адам сеүл қорықпай ашық айту керек дедіңіз иә yeah. бірақ кейбір ата аналар бар баласына өте қаталдық танытып зорлық зомбылықты көрсетіп жатады бұндай оқиға кезінде ол суық қабылдайды бұндайды ата ана ә, бізде мемлекетте сондай орталықтар бар осындай жағдайға тап болдың ба сен ата анаңа мысалы мен ата анаға өзің айт емес біреу арқылы дедім иә жақсы сөз айтатын болса смспен жазсын айтсын да қуып жүре ма бұл қызды тұрғызатын тегін тұрғызатын тегін тамақтандырады киіндіреді күтім жасайды сондай орталықтар бар сондай осындай жағдайдың көп бола беру кесірінен сондай орталықтарды ашқан сондай орталықтарға хабарлас соларға кел ол жерде психологтар бар олар бұл мәселені шешу үшін отпасына, қарым қатынасқа шығады ол белгілі білімді адамдар сауатты қарым қатынаспен ересек ә? адамдарды бұл жерге араластырады еш уақытта бала бұл мәселені шеше алмайды мен қайталап соны айта беремінх мен, мен айтар едім мысалы бұл кісі енді маман кісі ғой маман тұрғысынан айтып жатыр да yeah. ол қы, бала біз осы жерде отырып қанша ақыл айтқанымызбен өзінің қорқынышын жеңе алмауы мүмкін міне сол себепті жергілікті жерде психолог мамандар болса осы теледидардан мүмкін номерін береміз мысалы жүз он бір деген номер бар қазір бүгінгі күнде жұмыс жасап жатқанда сол номерлар арқылы жергілікті жердегі ана орталығының психологы арқылы мүмкін анасына жеткіз иә ол бірінші ата анасына айтуының өзін барьердан өту үшін психологпен жұмыс жасау керек оған сондай бір психолог керек бұрын бізде қазақ қоғамнда мысалы жеңгесі атқаратын осы жұмысты енді қазір бізде ондай жеңгесі айналасында кім бар екенін біз білмейміз егер қалада осы астана қаласының тұрғыны болса міне осы жерде де психологтар отыр хабарласып байланысқа шықса болады деп ойлаймын шынар ханым осы оқиғаға байланысты өзіңіздің ойыңызды білсек жалпы мен соңғы 5 жылда осы жыныстық сауат тақырыбын зерттеп жүрмін алдыңғы жылы ерте жастағы жүктілік тақырыбына деректі фильм түсірдім бір жыл көлемінде соны зерттедім және де осы ерте жастағы жүктіліктің төрт салдарын қарастырғанмын яғни ол біріншісі кейіпкерім не бары 16 жаста ол осы жезқазған қаласына барып түсірдік баласын ә, босанып кризистік орталықта білсеңіздер әр қалада өзінің кризистік орталығы бар ол жерге жүкті болған барар жері жоқ ата анасы сыртқа тепкен кез келген қыз бала барып ә, көмек ала алады сол жерде мысалы ол ә, 16 жасында не он алты жасында ана атанған одан кейін екіншісі ол жас кезінде босанған 17-18 жасында босанған одан кейін материалды жағынан ментальді жағынан балалы болуға дайын болмағандықтан баласын өлтірген өлтіріп алған ұрып соғу нәтижесінде қазір сол петропавл Өгінде қаласында ө, колонияда жазасын өтеп жаңағы кейіпкеріміздің жағдайы осы сіздің айтқан бірінші оқиғаңызға келетіндей иә yeah. негізі осындай қыз балалармен қалай жұмыс істеу керек жалпы барлығын мысалы түбін біз тек қана салдарын қарастырып жатырмыз да салдары ол мысалы ерте жаста жүкті болып қалады ә, Біз білсеңіздер соңғы 5 жылда 30 мыңға жуық жасөспірім қыз ыы жүкті болған бұның барлығы кәдімгідей үлкен статистика біз айтамыз батыс бүлінген батыстың құндылықтары дейміз ал сол батыста ә, бұл статистика бес есе төмен себебі оларда жыныстық сауат сабағы беріледі оларға кішкентай кезінен бұл сенің денең ешкім испе үйретеді сондықтан да бұның ә, біз салдарымен күреспеуіміз керек себебін қарауымыз керек себебіне қарасақ жыныстық сауат жоқ ол бір екіншіден ұлдарға жауапкершілікті арту керек яғни дұрыс айтты жаңағы серік ханым көбіне үлкендеу болып келеді яғни дәл бұл кейсте өзінен үш жас па төрт жас па үлкен жігіт болған яғни кәмелеттік жастан асқан біз білетін болсақ бізде заң жақсы жұмыс істеу керек та және де заң жақсы жұмыс істесе ұндай салдар да аз болады заң жі... жақсы жұмыс істегенде заң істеу мүмкін бірақ адамдар өздері айтпайды да мысалы баптар бар иә мысалы зорлау кәмелеттік жасқа толмаған баламен жыныстық қатынасқа түсу деген сияқты егер де біз соның барлығын ер балаларға айтатын болсақ егер де сен кәмелеттік жасқа толмаған баламен жыныстық қатынасқа түссең онда барар жерін түрме деген сияқты немесе қыз балаға айтуымыз керек ыы жаңағыдай өзіңнің денеңді қорғай ал мысалы бізде көбіне ы ер балалар жаңағыдай ыыы манипуляция жасайды қыз балаларға мен сені аламын ғой деген секілді мен сеніамыз ғой деген секілді иә сезімге беріледі сол кезде біз өм бұл тұста бұл тұста біз ы жаңағы қыз балаларға ыыы өзінің жеке шекарасын қорғай білу екен білу керектігінң маңызын айтуымыз керек ол бұл ең бірінші кезекте яғни және де бұның салдарын қарайтын болсақ қыз балаларда бізде осындай бар ер баланы тоқтық құртады е? ал қыз баланы жоқтық құртады бұл тек қана материалдық жағынан емес бұл ыыы ә, махаббат жағынан да көңіл бөлу жағынан да себебі өзінің отбасында сондай ә, көңілге махаббатқа дефицитта яғни жоқ yeah. аз болып өскен қыз бала шеттен сырттан бір қандай да бір бөтен жігіт ер, еркек адам махабат көңіл издейді, бөлсе ғым? соған бірден көңілін ауып кетеді сол тұстан мысалы ата аналарға құлаққағыс болсын қыз балаларыңызға кішкентай кезіңізден махаббатыңызды көңіліңізді аямаңыз бұл бір екіншіден ә, кез келген осы қыз тәрбиелеп отырған кез келген отбасының басынан өтуі тиіс қыз баласын тәрбиелеп отырған кез келген осы көріп отырған ата ананың үйіндегі қыз екі қабат болып жүруі мүмкін немесе екі қабат болып қалуы мүмкін егер де сіз өз қызыңызбен ашық сенімді қарым қатынас орнатпасаңыз жыныстық сауаттың базалық нәрселерін айтпасаңыз жыныстық сауат дегенде адамдар ойбай деп жағасын ұстай кетеді жыныстық сауат деген ең бірінші кезекте өзіңнің денеңді қорғай ал жеке шекараңды біл дегенді деген үйретеді деген. бол бір екіншіден қорғаныс құралдарын дұрыс қолдану айтады яғни қорғаныс құралдарын айта жүруіміз керек біз тәрбиеге етәрбиге та ана олдайындал тәрбие тал бесіктен басталады дейді мына нәрсе құртады да бізді Атана қалай айтады иә yeah. мысалы мен әлеуметтік желіде инстаграм парақшамды жүргіземін мен жыныстық сауаттылық жайлы бір пост салсам маған мынандай смс келеді ұятсыз ұялмайсың ба сенің ата анаң жоқ па сенің әке шешең қарамай ма сен қалай айтып мен... балаңызды әк неше жаста балаңыз неше жаста балам үш жаста үш жаста

мен баламның соткасын ақтару арқылы ол порно сайттардан порно көретін көремін дейді міне сіз мына жақта ұялып ол білгенін істеп жатыр бұның барлығы тәрбиенің жоқтығынан мысалы бізге де тәрбие берді ашық әңгіме айтты міне жиырма бес жасқа шүкір қазір әйеліміз бар баламыз бар ешкімді жүкті қылған жоқпыз Бұл, Жақсы, жастарға, қалай жеткіземіз. қаай жеткізмізжастарғ қалайжеткізугеболдобарлығын ашық айту керекбейерилы керек. керек. бар қарап сосын әңгімемізді ага. жалғастырамыз мен бірінші баламның әкесімен он алты жасымда колледжге ең бірінші болып болып түскенде таныстым бізде ортақ таныстар болды ортақ достарымыз болды сосын алғашында сыйлықтар беріп бастады мен оған сендім ол кісі мені жақсы көреді дегенде енді арамызда қысқа уақыт емес бір жылдай отношения болды ыы отбасын сырттай таныстырды болашаққа алдағы уақытқа деген жоспарларын айтты одан кейін мен оған сендім басында маған жақсы қарады менен жасы үлкен болғаннан кейін қыздармен қалай сөйлесу керек екенін білді мен оған алдандым одан кейін бір жыл болды примерно деген кезде ы ол кісі ашықтан ашық төсекке тартты океіннен кейін көп уақыт салмай мен жүкті екенімді білдім басында реально шок болды ол кісіге бірінші болып сол кісінің өзіне айттым уайымдама дегендей әрекеттер жасады басында қолдау білдірді бірақ уақыт өте келе ыыы резко сули бастады қоңырауларға жауап бермейді маған хабарласпайды іздемейді содан кейін өзім қорқа бастадым қорқақтап қорыққаннан кейін ол кезде мен өзімніңйде үйімде бол, болатынмын яғни ауылда сосын қалаға колледж оқып жүрмін ғой қалаға кетіп қалдым каникул уақыты болса да жұмыс істедім үйттім бүйттім үйімдегілерден ұқтым бұл информацияны ол кісіден резко суи бастадым өзімде ол кісіні өзім жек көріп кете бастадым әлі күнге маған хабарласқан емес жағдайымды сұраған емес сол уақыттарда қатты қиналдым суицид жасағым келді баланы аборт жасап алдық тастағым келді бірақ ойландым маған беріп тұр бұл баланы яғни бұл бала маған берілу керек яғни бұл баланы мен туым керек вот осындай мотивациямен жұмыс жасап өз күнімді көрдім он жеті жасымда сонымен балалы болдым өзім әлі балам, және өзімнің тағы балам бар ыыы ә, бірақ мен сынған жоқпын кейіннен бір балам босанғаннан кейін отбасым білді дұрыс қабылдаған жоқ бірақ уақыт өте келе ол кісілер де маған қолдауын білдірді яғни ең алғашқы болып анам қолдады көмегін ә, берді сосын арадан үш жыл салып жиырма жасымда қазір жолдасыммен таныстым ол кісі басында мен ашып айттым балам бар екенін алдан қалғанымды ол кісі қолдау білдірді қазіргі күнде енді отбасым бар и жолдасымнан тағы бір балам бар яғни екі баланың анасымын жыныстық қатынасқа саналы түрде бардым деп тұр түрлі қиыншылықтардан өтті Бо сіздердің жаңағы аудиоға жауаптарыңыз осы жерде жатыр қазір сол аудиодағы қыз 16 алты жастағы қыз қазір не істеу керек маңызды сұрақ қой ол қазір былайша айтқанда ішіндегі кішкентай баланың тағдыры ол ана қыздың да өзінің тағдыр қыл үстінде мына сюжеттеріңіз яғни бұл не деген сөз 16 алты жастағы қыз ол мен жаңа жоғарыда тәрбие туралы өзінің құқығы бар екендігі бала туралы бекер айтып кеткен жоқпын бала үш жастан бастап тұлға ретінде қалыптасқан кезде өз өмірінде өзіне қатысты шешім қабылдап үйренеді сәйкесінше бала көтеріп қойдың ба енді мен не істеймін деп психологпен қолдау арқылы осы қыз бала өзі шешім қабылдайды түсіндіңіз ба өзі шешім қабылдайды бірақ оған психолог көмектесу керек бұлбірнәр айтып өтсем болады иә қазір мен ойымды аяқтай салайын бұл сенің өмірің иә yeah, мына nah, азаматтың жауапкершілігі елу пайыз ол азаматта сен оған сендің анау мынауды былай қоямыз бірақ қазір мен не істеймін ана жауап бермейді қашып кетті бірақ мен ата ана емес психологтың көмегімен бұл менің жауапкершілігім өйткені мен 16 жастамын мен көтердім мен сол қадамға бардым біз балаға осы өз өміріңе жауапты болу өз бетінше шешім қабылдауды мүмкіндікті мәдениетті қалыптастырмаймыз сәйкесінше тура мына сюжеттеріңіздегідей ол ші психологпен екі аяғына нық тұрып ата анадан қорқынышын ол екінші кезең бірінші мен өзім не істеймін вариант балан тудым өмірім қандай болады аборт жасасам ол жауапкершілік мен кішкентай баланың өмірін өлтіремін кейін өкінбеймін ба екінші вариант үшінші вариант яғни психологпен қыз бала ер бала болсын өзінің алдағы өмірін көз алдына елестетіп жауапкершілікті қабылдап шешімді өзі қабылдау керек сосын барып ата анасына мен мынандай шешім қабылдадым ана жігітке айтса айтты айтпаса өйткені мына сюжеттеріңіздегідей ата ана қалай қабылдайды анау не айтады нау не айтады мен тұлға ретінде мен не ойлаймын мен қандай шешім қабылдаймын бұл сюжеттің бірінші аудионың жауабы сондай деп есептеймін негізі былай психологиялық тұрғыдан жай ауызбен студияда айтып Бірақ, жасар қыз осындай жағдайға түскен кезде иә оның күйі ейінші ыыы көріп отқан көрермен именно қыздардың құлағына алтын сырға мақұл жігіт сүйем дейді күйем дейді мынаны әпереді мынаны әпереді сол үшін қыздар вообще алданбаңдар сол үшін сені сүйіп баратыр, күйіп бара жатса некеге тұрсын заңды некеге тұр мешітке барып некеңді қиғыз екінші видеодағы Қыз болып отырасың бұның барлығы тәрбие ол қанша сегенмен оларда біліп отырзб бетпе бет келу керек та психологқа бардың анаған бидің адамның басына осы проблема түспей ол психологқа жүз рет барсаң да проблема шшмынаны айтыңызшы он алты жасар қызға мысалы өзінен жасы үлкен қыз бала сенеді ғой

бұл осылай жүкті болғанда еркектердің жасы үлкен болады сонда 18-ге келген 19-ға келген бәрі тақтап бәрібір жауапкершілік бала ол әлі қолында куәлік те жоқ бала бала ол мектептегі жүрген қуыршақ ойнайтын әлі шашын өзі өріп айнаға қарап тұрған не айтасың баланың ісі шала бұл айтқан сөзден де Сонда үлкен адамның өзі өзі де, де, ұқпайдыиә телеарна мүмкін эфирге дәл осы моменттер шығатын шығар мен бұндай месседждардың телеарнаға кеткенін қаламаймын да мысалы екі ер азамат өте сексистік пікір айтып жатыр қыз баланың өзіне кінә артып Бізде ондай жағдай көп дәл сіздер сияқты адамдардың пікірінен сондай көп себебі біз қоғам болып тек қана қыз балаға мойнын арта саламыз ол жүкті болсынқанейсайтп ала білу базар құсап не айтыңызшы бұл жақта екі тарапта та жауапты ма әлде бір тарап па қыздарға айтар едім. қ тұра бір ер азамат кінәлі сияқты барып қыздардың құлақтарына алтын сырға айтқым келіп отыр егер жүріп жүрген жігіттеріңіз күмәнді ол жүрсе или болмаса шын ғашық болып жүрсеңіздер сотталған ба барлығын анықтап білуге болады жүріп жүрген кезінде махаббатқа берілмей тұрып қалай жас қыз махаббат сезімге беріп оның ә, қайда жүргенін қалай Йо, түрінде, бір, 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 бір көргеннен кейін ол жатпайды ғой бір несіне жүрде... сырғасын не гүлін сыйлайды ухаживать етеді кафеге барады көп қыздардың барлығы кафеге барғанға теген не жасағанға соған істеп қалады yeah? себебі деген оны ата ана үйрету керек керек енді ол қалыпты құбылыс иәкәежасқа толмаған жасқа толмаған бала негізінде кәмелеттік жасқа толмағандарды жыныстық қатынасқа тартқан үшін ана жауап ер, ер адамды жауапқа тартуға болады он алты жастан ассын кәмелеттік жастан ассын аспасын ер азамат та жауапқа тартылатынын білеміз иә бірақ бұл жердегі мәселе мен қыздар кінәлі деп тұрған жоқпын екі тарап қосылып тұрғандықтан біз түбірін анықтайықшы бір жағы артып қойып көп адам кінәлі болды мысалы біз мен айта қоыншы біз а, аналар кеңесі жанынан қазір өңірлерде біз мынандай жұмыстар жасап жатырмыз гинеколог бар репродуктолог бар мысалы психолог маман бар аналар бар мысалы солар бірігіп мектептерде семинарлар өткізеді Үху. ол семинарлардың ішінде ата аналармен жұмыс жасайды оқушылармен емес осы тақырыпты та ата аналармен талқылайды ата аналардан анкета алып баламен бұл тақырыпты сауатты жүргізудің жолдарын үйрету үйретеді біз қазір осы бойынша дәрістер жинағын жасап жатыр әсіресе мына маңғыстау өңірінде жақсы жинақталған мысалы баламен сөйлесу барысында ол кісі жаңа айтып жатыр ғой үйрету керек деп соның өзіндегі мысалы балаға ақпаратты беру барысында қандай қателіктер кетуі мүмкін қандай қателіктерді балалар қабылдай алады дұрыс қабылдайды мысалы осы жағынан өте мұқият келу керек та осы бойынша біз өңірлерде жұмыс жасап жатырмыз бұл үлкен проблема жаңа сіздер тана көзін сүзбесе бұқа жібін үзбейді деп тұр ғой мына жігіт айтып тұр да соны бізге қоғамның егесі еркектер біз осын түсінуіміз керек қоғамның егесі еркектер мына әйелге байланысты мақал көп көрге сөйлейтін әйел төрге сөйрейтін әйел әйелі я қор қылады ия зор еркекті әйел мойын еркек бас сонда қарап отырсақ еркек деген бір әйелдің соңында жүрген бір жетекте жүрген біреу сияқты қойғанбыз да және осындай үлкен оқиғалар орын алғанда еркек кінәлі емес өйткені тана көзін сүзді ғой сосын бұқа жібін үзді ғой осындай мақалдар мына мақал дегеннің өзін мен ойлаймын мына заманауи халық туады ғой мақалды бұның да бір сондай бір еркектерге жауапкершілікті көбірек артатын мысалы қыз деген кім қыз деген мына үйдегі сенің тоғыз жасар қарындасың мен солай айтамын өзімнің тағы біреу мысалы жақын кім міне әрбір баланың бойына солай салу керек мына тау халқының мынандай мақалы бар әйелдерінің арын қорғай алған ел барын қорғай алады дейді біз осыны әптен мектепте балалардың бойына сіңіріп үйретуіміз керек жыныстық сауаттылықты беру керек бірақ жаңа мына жас ініміз айтқандай сондай бір дөрекі формада емес осы жас ініміз айтқандай осы қыздар жоқ сіз менің сөзімді бөлмеңіз мен сіздің сөзіңізді бөлгенім кісілердің эфирға шығуының өзі мысалы жаңағы өзі соққы жеп отырған қызға бұл қандай салмақ мысалы егер ол осы бағдарламаны кеңес алайын деп бұл елдің қор екенін түсінеі енді мысал ретінде кішкене келтірген түрі ғой бірақ қараңыздаршы кейбір қыздар бар осы жыныстық жетілу кезеңінде бәрі өз еркімен барады және осындай кәмелеттік жастан жігіттерге иә мен он сегізден асқан қызбын деп те танысып жататындар да бар. Олды жұқа жұқа болды, алдай, жігіттердің өздері сондай жағдай болса да бізді біз қызды кінәламаймыз сондай жағдай болғ алған ел барын қорғай алады олай болатын болса жаңа естияр еркек айту керек айналайын сен қыз мен мен саған ондай қиянат жасай алмаймын егер екі жас нәпсісіне ерік берген болатын болса мынадай тақырып қазір студияда қозғамайтындай едік әине дұрыс пәрне сондықтан біз бұл жерде ә, екеуі оған бармау керек еді екеуі саналы түрде жаңағыдайжиырма бірінші ғасы ғой жалпы гинеколог маман ретінде ә, ма осы ретіндеиәәрие көп бірақ кейіпкердің жаңағы сұрағына жауап бергім келет. Ә, айтқан аудиосында тыңдаған болсаңыздар екі апта бұрын білдік дейді егер де етеккірі уақытылы ретті келетін болса онда жүктіліктің 6 жетінші аптасы осы уақытта мен ә, кепкерге кейіпкерге кеңес беруші едім ә, жаңағы дәрігердің қабылдауына анасымен немесе жыныстық партнеры иә жігітімен келіп ә, нақты жүктіліктің мерзімін анықтау керек егер де он аптаға дейінгі жүктілік болатын болса онда ә, ыы ортақ келісімге келіп жүктілікті үзуге уақыт ерте ә, уақыт бар әлі ы ә, бұл уақытта ә, ешқандай хирургиялық ы ә, жаңағы аборт жасалмайды сондықтан әлі уақыт бар осы уақыт аралығында бір екі аптаның ішінде ультрадыбыстық ә, ә, зерттеу арқылы жүктіліктің нақты жаңағы кезеңін анықтап 12 аптаға дейінгі жүктілік болатын болса өз еркімен ешқандай ы ә, жаңағы ә, қажеттілік жоқ қаты қиын емес жағдай А, онда медикаментозда аборт ә, демек, болады. Ә, айтпағыңыз қа қалыпты жағдай алдын алуға болады? Жоқ, ә, мысалы, ә. мысалы айтып жатады аборт десе барлығы қорқады ертең мен бірінші жүктілігімді аборт жасатамын одан кейін мен мүлдем жүкті бола алмаймын деп олайлнт жүктіліктің мерзіміне байланысты деп айтқым келеді да кейіпкерге осындай ақпаратты біз беруіміз керек деп ойлймнекіншіден он екі аптадан асып кетеді сіздер айтып жатырсыздар бәріміз жалпылама талқылап жатырмыз нақты жауап айтқан жоқпыз иә осылай жүреді қыз бала пока мен жанағы жаңағы ата анама айтсам екен психологқа айтам ба екен деп жүрген уақытта жүктіліктің он екі аптасынан асып жүктілік үлкен мерзімге жеткенде біз оны ешқандай жаңағы жүктілікті үзуге жібере алмаймыз уақытты өткізіп аламыз ол уақыт Та, егер де балада қандай да бір ә, туа пайда болған ақау болады немесе өмірге жаңағы өмір сүруге қалып, ә, қалыпты емес яғни өмір сүруге иә бейім емес бұл жаңағы жүктілікті сіздің маманың аузынан шыққаннан кейін мен уже бұл сөзге назар аудару керек нақты айтылған yeah. сөзді. яғни бұл жерде аборт қорқынышты емес тек уақыт аспаса бірақ бұл аборттың бағасы қанша тұрады ол ақша тұрады ғой yeah, бұл аборттан тұрады... кейін емделу керек сонда ол жерге кем дегенде қанша жүз екі жүз мың ақша керек оны бала атанасын айтпаса қайдан алады бұны ересек адам шешеді деп айтып отырғаным сол не, мен, қасырым, сен, бұл бұл ақыр заман емес бұл бір төніп тұрған не емес мен yeah. маманың аузынан айтылды әйтпесе мен жаңағы сөзді айтсам аборт жасауға болад, болад, yeah. yeah. болады анау жігітті тауып желгесін үзуге болады баланы немесе туғызып өздеріқараңыздаршы ерсейіт мырза жаңағы түсік тастау негізінен он екі аптаға дейін ешқандай қорқынышты емес деп тұр ал осындай ұстанымдардың арқасында ертең жүкті болып алдырып тастайсындар саныиә мен қазір мынандай бір бүкіл халықтың пайдасына деп көрсетілетін үлкен бағдарлама болғаннан кейін бірінші мен осында қатысушылардың арасында отырып сөзімді мәшһүр жүсіп әули атамыздың сөзімен бастағым келіп отыр Бисмилла деп бастайын сөздің басын хаққа қолды қылып төк көздің жасын тіршілікте кім құлшылық қылып барса сол алады қияметтің дәрежесін енді әлфараби бабамыз екінші аристотель атанған адамға тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы деді апайымыздың жаңа сөзі құлақты сондай қалды керемет айтты да негізі бұл мақал бүгін былай айтылады тана көзін сүзсе де бұқа жүбін үзбейтін қылып тәрбиелену керек дұрыс айтасыз ер азаматтардың намысы сол қарагөз қарындастарымыздың армен өлшенетін түсіндіруіміз керек мен енді мынау қазақта жаңа тәтеміз айтып қалды ғой бір сөзінде бүгін киіз үйде тұрып жатқан жоқпыз ыыы ә, тағысын тағы сол кезіндегі қазақтың бүкіл тұрмыс салтынан бір сөзді айтып келді біз бүгін керемет көк ғимараттарда тұрып жатырмыз дамып кеткен жерде тұрып жатырмыз деп қалды ғой енді иә yeah, дәстүрдің озығы бар тозығы бар дегісі келген шығар тәтем мүмкін мынау айтады ғой атың жақсы болса ер жігіттің пырағы балаң жақсы болса жан мен тәннің шырағы қызың жақсы болса жайқалып өскен құрағың әйелің жақсы болса бірінші иманың екінші жиғаның үшінші ырысыңның тұрағы біз осы жерде бір нәрсені түсінуіміз керек біз мынау айтады ғой қойымыз егіз қозы тапқанымен жылқымыз топтан өзі шапқанымен иә ұрпағымыз ұсақталып бара жатыр малымыз асылданып жатқанымен бізге мынау балалардың ең бірінші тәлім тәрбиесіне ақсамауымыз керек бір ғалымның алдына атанасы баласын туыла салып көп ұзамай әкеліп атын қойдырып есімін қойдырға арнайы ырымдап алып келіпті ана дана алдына енді өзіңіз сияқты ақылды болса о ел елейтін осы сізді бойыңыздағы даналық осы біздің де баламызға берілсе деп ырымдап алып келіп отырмыз деп әлгі баланың әкесі айтқан ғой е шырағым ондай болса сен менің алдыма келуге тоғыз ай он күн кешігіп келіпсің ғой деп айтты дейді Үм... біз тәлім тәрбиелі отбасы балашағаны шағаны келтірмес бұрын біз бірінші нені таңдауымыз керек еді біз сол дүниеге сол ана бала шағаны дүниеге алып келетін ананы қай жақтан таңдау керекті осы тәлім тәрбиені бірінші баланың бойына сіңіруіміз керек еді ғой біз қазір отырып алып анау болары болып бояуы сіңгеннен кейінгі мәселені айтып отыр бәрі Мені, осы қалай ба? ба, осы ақыр заман ба? Деп ақыр заман емес дейді р тура осындай арсыз істермен болады қалай алдын негізі өзі мынау тәлім тәрбие деп айтып жатырмын өткір қылыш жүзінде қыл тұрмайды айдың төккен жарығын бұл ұрлайды етегін жаба білмеген қызымыздан ел үшін қарсы тұрал ер тумайды біз бүгін қыздарымызға қандай тәлім тәрбие беруіміз керек еді иә бүгін біз шынымен анау ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі деп айтушы еді қазақ атам ал бүгін керісінше ұялы телефонда не көрсе ұшқанда соны іліп жатқаны ол ақиқат енді біздер мынау мынау міржақып дулатов деген атамыз кеше оян қазақ деп бүкіл қазақтың сол бір теледидар арқылы намысын мынау қазақтығын оятып жіберді ғой иә сол міржақып атамыз айтады құранды да құдайды да сүйеміз сұлу көрсек ашаға сүйрейміз тойға барсақ жыртаң тыртаң билейміз біреу көрсек әзіл айтып тыртаң тырсаң күлеміз осы мынау біздегі міржақып дулат атамыздың әрбір баланың бойындағы мына намыс деген нәрсені тәрбиелей білуіміз керек әуелі мына ел болуға намыс керек намысты мал үшін мал жанды намыс үшін салыс керек өлсең де тіршіліктен мойын бұрмай анау не дейді а, ә, ақтан көрген бәлеге шы, шыдас керек дейді де біздегі мынау баланың бойындағы тәлім тәрбиегеонда ергізі... есейт мырза үз... ер азаматтың да әйелдің де бойында осындай ы өз жауапкершілік намыс бұны айтқым келіп тұрғаны мысалға кезінде жаугершілік заманда әлгі бір разведчик қой енді бүгінгі тыңшыны барып мына ауылға ішіндегі әдейі біреу жібереді екен қандай мақсатта барады сол елдің ішіндегі анау тез алданып төсекке тартылуға бейім қыз бар ма? жоқ па ма? осыны тексеріп көрген сонда қараңыз әлгі ауылға келген тыңшы мына ауылдан әлгі алдап сұлдап қанша деен сендіруге тырысқаныменен ол қыз ана ел, еркектің ет жаңағы ә, жетегіне еріп кетпейтін қызды байқаған жаңағы тыңшылар мына ауылды жау ала алмайды дейді немен неге десе ана патшаға барып ол тыңшы айтады бұл елдің дейді де қыздарының сондай дейді мен бір ауылдың ішінде бір қыз таппадым бітті, бұл аламай, байты дейді де бұл елді аламайды деп айтты дейді негізі бұл жерде ер азаматтарға да әйелдерге де көп нәрсе байланысты жауапкершілікті текес негізі мен өзім төрт қыз өсіріп отырған азаматпын жас күнімде қыз бала деп менсінбеп едім қартайғанда қызық рахатты қыздан көрдім деп

Ға? қазақтың тамаша сөзін сонша қор қылмаңызшы по фапта сөйлейікші кетті дінім кетті дамымай жастарым жүр мен солын танымай оны жазып алып оқбергеннен н мін жауап қоя саламын алып мына жерде іг бірқұрметтістудия қонақтарысқйимқлма тәрбие кереге ішінен басталады ал атана қаншалықты баламен ашық сөйлесіп жыныстық сауаттылық жайлы мәлімет бергені дұрыс жарнамадан соң жалғастырамыз соңғы бес жылда отыз мыңға жуық жасөспірім қыз жүкті болған қазақ қоғамда мысалы жеңгесі атқаратын осы жұмысты ақыр тура осындай асыз істермен болады қыздарға апардыңыз бәрібір жыныңыз мүмкін тірткілеп отқан шығар сіз мына жақта ұялып отғанда ол білгенін істеп жатыр қазақтың тамаша сөзін сонша қор қылмаңызшы по факту сөйлейікші сауатты үйрету ол да процесс яғни сен баланы есеюге дайындайсың тана көзім сүзсе де бұқа жүбін үзбейтін қылып тәрбиелену керек қаба ә, ей ел арнада о жаңа қадам ей ә, ел арнада о жаңа қадам құрметті көрермен біз оралдық әрі қарай жалғастырамыз біздің әріптестеріміздің дайындаған ә, материалдары бар статистика соны көріп алайық иә Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегіне сенсек, жыл сайын әлемінде кәмелет жасқа толмаған 16 миллион қыз жүкті болады екен. Бұл статистиканың көш бастаушылар қатарында Қазақстанда бар. Дерек бойынша жылына елімізде 130 мыңға жуық жасанды түсік жасалады. Түсік жасатқандардың ең жасы 13-14 жастағы жасөспірім қыздар. Бүгінде еліміздегі 14 жастағы жасөспірімдердің 10%, 15-17 жастағы қыздардың 21%, жыныстық қатынас тәжірибесіне ие дейді мамандар айта кетері қазақстанда жасөспірім қыздар арасындағы жасанды түсік еуропамен салыстырғанда үш төрт есе көп ерте жүктілікпен еліміз бойынша көш бастап тұрған өңір Маңғыста облысы онда ерте жүктіліктің алпысқа жуық фактісі тіркелген өткен жылмен салыстырғанда кәмелет жасқа толмай жүкті болған қыздардың саны екі процентке өскен енді статистиканы көріп отырсыздар иә жақсы жаңа осы жерде барлық мынандай тақырыпқа енді эмоциясыз сөйлеудің өзі қиын мен өте түсініп отырмын бірақ мына түсік деген мәселеге ө, сондай бір бұл адамның өмірі ғой иә yeah. ол баланы алла жаратты ғой бұл ананың ішіне салды ғой yeah. біз сол баланың жаңа қыздың қорқынышын сейілту үшін өтірік ұяттан өтірік ұят деп айтарам мен баланы өлтіруді мен ана ретінде да мен түсік дегенге қарсымын өзі болады дәрігерлер айтады жанағы, осы бала енді өмір сүруге мүлде қабілетсіз үзу керек деген ол, ол толық отбасыларға да айтылып жататын әңгіме. Сондай болмаса, ол түсік жасауға мен қарсымын ана ретінде бұл менің субъективті пікірім өйткені ол ананың ішінде өмір бар ол өмірді адам өлтіру ғой ол адам өлтірген адам өлтіру, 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 адамның өлтіру. ол сондай тасталған тағдырмен әрі қарай ол бақытты болып кетеді ма мен тағы да қайталап айтам жаңағы сіңліміз осы теледидардан қарап отырған болса өзі қатты сенетін болмаса сол жерде менің ақ номерімді беріңіздерші мен mm -hmm. ол кісіге кез келген өңірден маман тауып берейін сол балаға so, ған, түрде береміз міндетті түрде. түрде менің нөмірім осы жердегі кісілерде бар so, Ө, мен осы керек, жердегі спикерлердің ішінде ыыы жаңағы сөзге қонақ беріп бұл кісі соңына дейін тыңдап отыр ос, yeah, осы кісінің айтқанына көбірек ұқсам, өйткені айтқанының бәрі тәлім тәрбие заманауи дейміз анау дейміз мынау дейміз бірақ бірақ жаңағы адамгершілік құндылықтар моральдық құндылықтар ешқашан өзгермейді ол жиырма бірінші ғасыр ма отызыншы ғасыр ол сол күйі қалады мызғымайтын бізді өркениетке жетелейтін нәрсе осы адамгершілік руханият басқа еш нәрсе емес егер біз жаңағы 16 алты жасар қыздың өтірік ұятын қорғау үшін оның ата анасының жылдап бере алмаған тәрбиесін жаба салу үшін Баланы өлтіретін болсақ, онда біз адам емеспіз. Әрине, қарай Қазірде осы жыныстық жетілу жасы бойынша қыздарда 9-10 жас болса, ұлдарда 10-12 жастан бастап алады екен. Осындай кезде қалай сөйлесеміз баламен? 10 жастағы баламен? А 8-9 жастан негізі және препубертатный кезең деп айтады, яғни 8-9 басында? Я ең алғашқы. Я 8-9 жастан бастап ыыы қыз балада өсу өгрс байқалады иә өзгерістер байқаады жетілу ол жаңағы өсу гормонының активті түрде бөлінуінен бойының тез өсуі жаңағы сүт бездерінің қатаюы әйел жаңағы ағзасына сәйкес түтіктену басталады сол кезеңнен бастап анасымен ыыы ә, жаңағы ашық әңгіме айту керек деп ойлаймынн ыыы ә, гнекологқа гинекологқа бару керек бірақ гинекологқа ол да жалғыз өзі келе алмайды міддегнекологтың кабинеін алғашқы рет анасымен бірге танысу керек. иә yeah, yeah. алғашқы, yeah. yeah, алғашқы профилактикалық осмотрды сол 13-14 жастан деп айтушы hmm. едім бірақ оған дейін 8-9 жас кезінде анасы ашық түрде айту керек қандай өзгерістер болатынын одан кейін гинекологтың қабылдауына келген кезде бірінші профилактикалық осмотрда барлық жанағы жаңағы жыныс белгілері дене бітімі барлығы жаңағы арнайы таблица бойынша дәргердің жаңағы қабылдауында бағаланады ол сол әйелдік ағзаға дұрыс дамып келе жатыр ма уақытынан ерте даму деген бар 11 жасқа дейін мысалы кіріп келуі мүмкін қыз балада ол жаңағы ерекшеліктерді анасы байқап жаңағы он үш жас бұл жалп айтатын болсақ кейбір ерекшеліктерге байланысты 11 жастарда да уже жаңағы гинекологтың алғашқы қабылдауына келу керек деп ойлаймын он үш жасында етек кірі келіп бастаған кезден бастап анасы қадағалау керек етеккірі ретті келе осы етеккір келген кезде қандай өзгерістер болады авуляция дегеніміз не ол жүкті болу жанағы мүмкіндігі бар екенін барлығын дәрігердің аузынан осы анасымен қабылдауға келген кезде естеді деп ал дәргер емес былай жалпы қазақ әйелі ретінде осы жаңағы кейіпкерлердің әпкесі ретінде жанашы ретінде айтатыным өзім де қыз өсіріп отырмын жалпы ә, қыз баласы ақ некелі адал жар болғаннан кейін ғана осы қыздық жаңағы пәктіктен айырылған дұрыс деп қыз ойлаймын сра қыздық деген түсініктің өзі ол дұрыс емес түсінік миф болып саналады себебі ол жалпы табиғатта жоқ нәрсе ол енді бөлек тақырып шығар оны ашпай ақ қояйын не істейді қыз балалар ситуацияға түскенде интернетте оқиды интернетте yeah. айтады бала тастағың келсе осылай істе осылай істе yeah, бір да? yeah, адам адамды өлтіру бүкіл адамзатты өлтіргеннің күнәсін арқалайды бұл құдайдың сөзі біз негізі бар ғой бұндай баланы аборт жасайтын адамдарды біз анау не дейді жұмыссыз қалдыруымыз керек қой ол үшін біз тәлім тәрбие беруіміз керек қой ең бірінші бірақ мынандай қоғамда пікір де бар да ерте жүктілік осы біздің жабық менталитетіміздің кесірінен де болып жатыр деген жоқмен сізг ғой бұның барлығы сауат біз міне орысша айтқанда от крайности до крайности не тыйым саламыз айтуға болмайды бұл біздің дәстүріміз емес ал мен сізге басталғанда айттым балаға тұлға ретінде қараңыздар бала білуге құқығы бар бала өзі таңдауы керек балаға түсіндіру керек міне қазір жасөспірім тыңдап отырса ол бала туғаннан үш жастан бастап жаңа гинеколог та айтып ватыр уролог та айтыпватыр әр кезеңде ақпаратты дозамен береді он екі жастағы балаға ананы еқапты қалай кисің деп айтпайсың тыңдаңызшы негізі біздің ата аналарымыз шыны керек бізге айтуға өте қатты ұялды енді yeah. yeah. мектеп қабырғасынан сөйтіп еститінбіз бір нәрсені айтайын пиаршы маман ретінде айтайын бұ бағанадан бері айтып отмыз әр 10 жыл сайын жаңа ұрпақ түсінігі басқаша заманына сай басқа ұрпақ дүниеге келеді олардың түсінігі көзқарасы өмірге деген басқа біз өзімізбен бірге салыстырып біз туғанда біздің заманымызда деп айтуымыздың өзі қате тәрбие сонда біз қазір он жылда еуропаға біз е болып кетіміз керек олар смартфонның тілінде еуропаны алып тастаңыз смартфон тілінде туған балалар олардың тілі современный тіл ақпарат көп баланың миы онсыз да жарылайын деп жүрген заман айтады ғой клиповое сіз мен түсініп отқан жоқсыз мен үшін, сізді, үшін, сізді, үшін, тілі туралы айтып отырмын баланың тұтыну қызығушылығы туралы айтып отырмын бала үшін не қызық сіз баламен дос болу деген мен басында бір факторды айттым иә балаға дос болуға тырысыңыз сеніміне кіруге тырысыңыз балам сенің басыңда қандай қиыншылық тумасын Сен менің баламсың, сен менен сұра дейді. Қазақта күшті мақал бар. Өмірден таяқ жегенше анадан таяқ жейді дейді. Ру мағынасында. Бақылай таппаңыз, сертуған махал сақалдатып деп жаңды өлеуетіп. Өйіреккенше сізге атана үйретеді. Махалды бақылай Яғни, бұның бәрі не деген сөз? Бәле қалас. Атана

оларға қарағанда он жас пен он жас аралығында жыныстық жетілу болады біздің ата аналардың құлағына алтын сырға он жас пен он жас аралығында балаларыңызды міндетті түрде алып келіңіздер себебі біздің қазақтың тәрбиесі ма білмеймін бала ауырмаса бала жыламаса бәрі қалыпты өсіп болды жыныстық жетілуге қарамайды себебі алдымызда келіп жатқан жүктілік болмай жатқан балалардың көбісінде 10 жас пен 15 жас аралығында жыныстық жетілу мүлдем болмаған балалар бар түсіндіңіздер ма сол үшін барлығымыз ата анамыз ғой балаларыңызға мұқият қараңыздар балаларыңызбен жақсылап сөйлесіңіздер балаларыңызды жылына Үсалады, бір рет ары кетсе бір сағат ба? уақыттарыңыз кетеді әкеп көрсетіңіздер жыныстық жетілу дұрыс болып жатыр ма дұрыс өсіп жатыр ма пайда болуы деген нәрсе бар барлығына осы жыныстық жетілу әсер етеді сол үшін айналайын ата ана барлығымыз айтып жатыр қой енді барлығы заманның талабына сай болу керек біз баяғы қазақпыз мынандаймыз айта бергенімен біздің бала шағаларымыз заманмен өсіп кележатыр қазіргі заман ата анамен емес смартфонмен ақылдасатын заман мысалы менде ы ә, шәу, шәуеттің шығуы болып жатыр деген сияқтыны ата анадан сұрамайды телефонға жазады менде нандай болып жатыр бұл не ол жердегі интернетке салынған материал дұрыс па дұрыс емес па оны кім салып жатыр ол да өте маңызды сол үшін ә, бала интернеттен осы нәрсені оқымас үшін заманның талабына сай болуымыз керек сонда қана осы жаңа теледидардан көрсетіліп жатқан нәрселердің алдын аламыз серікгүлханым күшті сұрақ қойды өз балаңызды апардыңыз ба сол он алтыда он төртте он екіде үш баланың анасымын балаларымды апарған емеспін

жаңағы берген кезде мысалы екеуінде де он жасында по моему варикоцели деген бар ғой вот сол анықталды біз дер кезінде оған медициналық көмек көрсеттік ол жақсы мен мен оны саналы түрде біліп апарғаным жоқ серіккүл ханым құсап көзімді жұмып жүре беруіме болушы еді бірақ мен апарған анау спорт жаңағы секцияға берген кезде справка үшін барғанына мен қуандым құдай осы кезде маған көмектесті ал бұған енді осы маманның бұл жолы сөзіне жүгінемін мен өйткені біз сол жаңағы кездейсоқ ақпаратты білмеуіміз керек саналы түрде апарып көрсеткеніміз жөн ал апармасақ біз білмейміз ғой баламыздың бойы не болып жатыр мысалы. он жасқа, жасқа жақындағанда бір көрсетіп қойыңыздар мен жаңа айттым ғой сіздерге даму процесі жүреді соны уролог қалай жүретінін түсіндіреді инстаграмды қазақша ол кісі қазірде де түсіндіреді бұл сауат жоқ инстаграмнан бөлек бұл жердееке барып ы өйткені әлеуметтік желіде небір ақпараттар жүреді иә енді мынандай кәсіби дәрігер жаң айтып жатырмын ыыы көбінесе бізге гинекологтың қаралуына ыыы жүктілік жоқ кезінде яғни тұрмысқа шыққаннан кейін бірнеше уақыт бойы жүктілік болмай жатқан кезде немесе қандай да бір ыыы ә, қиындықтар болып жатқан кезде ғана келеді де сонда ғана жаңағы туа пайда болған ыы жатырдың екі еселенуі деген сияқты мысалы ақаулар бар сол ақаулардың бар екенін біліп жатады Ған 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 дейін, оған дейін те, ешқандай те... тексерілу жоқ ешқандай профилактикалық осмотр жоқ сондықтан айтып жатырмын және көптеген жаңағы сарапшылар мен, мен қарсыласып жатыр медициналық абортқа қарсымыз иә мен де қарсымын бірақ жоспарланбаған жүктілікке одан бұрын қарсымын жүктілік міндетті түрде жоспарлы бол дұрыс айтасыз so, so, жоспарланған жү... жүктіліктің салдарынан талай адамдар туалетке балдарын тастап жаыр Мысалы, мен айтар едім мына бізде ең бірінші отбасы құндылықтары деген мәселе бар ғой қазір бұны мемлекет тарапынан мемлекет басшысы айтып жатыр мынау президенттің жанында мысалы әйелдер ісі және отбасы демографиялық құрылтай бар енді осы жерде мысалы баяғы ыыы ә, жеңге қайын сіңлі қайны жеңге деген қарым қатынасты біз қайтарып алып келе алмайтын шығармыз десе де жандандыруға әбден болады мысалы мектептерде сырғалым факультеттер ашуға болады ө, жерде жеңгелерін тартуға болады сол мектептің ішінде бізде мектеп қазір бірден бір мәдени ошақтардың бірі мектеп ата анамен де балалармен де жұмыс істеуге болатын ең оңтайлы орта сол мектеп сол мектепке барлық осы отырған мен барлық осы жердегі спикерларды мектепке кіргізбес едім енді өзімнің бұл субъективті пікірім бірақ ішіндегілерін іріктеп сондай жерлерге арнайы халыққа өтімді түйінді негізді дәрістер жинағын жасап бұл жыныстық сауаттылықты жаңағы мемлекет анау замани заманауи дей бермей өзіміздің ұлттық дәстүрге әкеліп тіреп соның негізінде түсіндірсек болады баян ханым осы пікіріңізбен толық келісемін қараңызшы осындай жабық тақырып деп өзі қазақта солай айтылды ғой осы неге біз мектеп деңгейінде осы отбасылық деңгейде шешіп ыыы ә, шешіп алмаймыз осы әлайдар мырза мысалы мен сіздің контентіңізді көргенде мен бір мынау ә, ә, маған бір эстетикалық тұрғыдан ұяттау секілді және бір пропаганда жасау секілді де ашықтан ашық айта береміз ғой мысалы басында, қазір қара мысалы біздің менталитетімізде мына ер азамат отыр мен отырмын ыыы ә, бізде жаңағыдай ұят тіпті жаңа шәует тағы бір нәрсе сондай сөздер бізде бұл бұл бізге келмейді бұл біздің құндылығымыз түсінесіздер ма біз осыны қу... ой заман басқа анау басқа мынау басқа деп әрине ілгері жүруге болады тағы қайталап айтамын мораль адамгершілік құндылықтар біздің өзіміздің ыы ә, жаңағы ұлттық құндылықтарымыз мысалы солардың барлығын бұл біздің темір қазығымыз. Бұл Біз, біз жас ә, өспірімдеріміз кәмелетт жасқа толмай көтеріп жатыр жатырашық сөйлеспесе қалай өзідеген жоқ менің бағаннан бер шүйлігіп отырғаным сол ашық сөйлеп ата айту керек атана ана бүйту керек деген жоқ бұл мектепте беріледі міне қазір мен мына жерге көшемін міне психолог маманы ретінде бұл нәрсе мектепте беріледі мектепте өте білікті мамандар болады олар сөйлеген кезде тура айтпайды айналып айтады ыммен айтады қазақ ең бір ымға түсінетін халық ым жобалап айтады сол жерден түсініп кетеді жыныстық сауаттылық деген бұндай сөзді айту емес ол жерде тек қана білім беріледі білім мектепте білімдік тұрғыда айтылады жыныстық сауаттылық деген сезімді тәрбиелеу сексуалдылықты тәрбиелеу емес жаңағы жақтағы мамандардың айтып отырған баланың бойында кішкентай кезінен сезім болу керек бала деген әдемі ертегілерді жыр дастандарды батырлардың ә, сұлуларға ғашық болған оны сондай қыламын деген естіп өскен кезде сондай бай сезімге бай болып өседі сезімге бай болып өскен бала еш уақытта біреудің қолынан ұстаудың өзі ұят болады оның қойнына жатудың киімін шешудің өзі ұят болады сезім деген Өші. нәрсе сонда адамның бойында бұл әдебиет көркем шығарма туындылар арқылы тәрбиеленетін нәрсе сезім деген нәрсенің бастамасы әдемі ертегі жыр дастандар арқылы кетесіздер мектепке барып ашық тұрғыда сексуалдылық туралы айтып жатырсыздар балалар менің балаларым шошып үйге келіп айтады мама сіз білесіз ба бі, бүгін не айтты мектепте зәресі кетіп бізге сендер сөйтесің сендер бүйтесіңдер екі қабат болады сонда біз мен балаларымды үйтіп өсіріп жатқан мектепте айтпайды бұны бұл тәрбиеден тари, бұл практикадан европа өткен америка өткен мектепте кеп балаларға жаңағы не таратады иә жаңағы қаптар таратты ашық түрде сен сөйткенде бүйткен ол бәрі зардабын көрді қазір қорытындыға келді осыдан бір жыл бұрын уақытта бізде осы төңіректе үлкен дүниежүзілік психологтар психоаналитиктердің ішінде конференция болған сондықтан бұл ешқандай жұмыс жасамайтын нәрсе европаның американың жасаған қателігін біз қайт қайталауға болмайды олар қайттан оралып яғни бұл жерде басқа құндылықтар тұр балаға қалай болса солай әлеуметтік желіге жаңағы ашық видеоларды өзі ақ салып отыр ағатайларымыз ондайдеіідібөейікші дәл қазір біздің әріптестеріміз дайындаған бір сюжетіміз бар осы ыыы жыныстық сауаттылыққа байланысты қала тұрғындарынан сауалнама жүргізген екен жауабын бірге білейік жоқ сөйлесе қоймаймын менде ер балалар иә әрине сөйлесеміз енді біліп барлығын ерте біліп жүретінде ертең бір жағдайлар болса оны енді әкесі сөйлеседі жалпы балалармен сөйлескен дұрыс деп ойлаймын қыз балалармен анасы сөйлесен сөйлесеміз үлкен қызымен он бес жастағы баламен білу керек қой енді бала балаларымен үлкен сөйлесеміз мен өзім мектепте оқығанда бізде бірақ женский классный час деген болатын сонда қыздарға үйретіп айтып отыратын мұғалімдер қазірде болған дұрыс деп ойлаймын бірақ қазіргі жастар бәрін біліп тұрады ау дұрыс деп ойлаймын өйткені қазір ондай жағдайлар көп болып жатыр сол себепті да біліп жүру дұрыс деп ойлаймын енді жоғары класстарда қажет шығар үйретеді ғой өмірге бейімделуге қарым қатынасқа қажет шығар жоқ керек емес олар біз мұғалімсіз <сус> ақ бәрін біледі ата аналар бар ғой ата аналар сөйлесу <сус> керек негізі жасы жеткенде баламен а мектепке ол керек жоқ енді қазіргі заманда ы сөйлескен дұрыс деп <сус> ойлаймын өйткені мен өзім мұғалім болғандықтан солай түсінемін солай қабылдаймын мектеп бағдарламасында енді сынып жетекшілері сынып сағаттарында айтқан дұрыс шығар чем пән қылып кірізй енді өздеріңіз көріп отырсыздар елордалық тұрғындардыңіе пікірлері екі жаққа бөлінді біреуі мектепте айтылу керек деп жатса біреуі қайта айту керек деп отыр менің өзім бір идея келіп отыр да осы жерде ә, жана жаңағ мектепте ұйымдастыру керек деп жатыр өздеріңіз білесіздер ыы кәмелет жасқа толар кезде жаңағы ы өтпелі кезең дейміз ғой ол кезде мінездерде шамалы құбылмалы болады аналардың өзінің сөзін тыңдамауы мүмкін иә оған агрессивті түрде жауап қайтару мүмкін сондықтан қазіргі кезде балаларды жаңағы ыыы ә, жаңағы пижамная вечеринка деген сияқты туған күндерін аниматорлар шақырып тойлап жатады ғой сол аналарға айтатын кеңесім осылай құрбылар кеші деп арнайы өздері аналар айта алмаса аналары мен қыздары бірігіп жаңағы он үш он алты жастағы аралықтағы туған күндерін осы психолог немесе жаңағы гинеколог маман немесе сынып жетекшісіне соларды шақыртып жаңағы аниматордың орнына осындай неше түрлі тамақтың ә, орнына ата аналар өздері аналары жиналып бірге ыстық тамақ пісіріп үйретіп сол жерде көрсетіп бауырсағын пісірсін біреу орамалын тағып жаңағыдай әдемілеп дастархан жайсын иә аналар и қыздарға осындай жыныстық сауаттық туралы бір кеш ұйымдастырсақбірақ әр, әр ата ананың әлеуметтік жыныстық аурулар туындап жатыр ғой соның арасында құлай... жастардың арасында жасөспірімдердің арасында көп пе иә иә өте көп й кең таралған түрлері қараңызшы мен не үшін инстаграм желісінде ашық сөйлесемін не үшін мен келіп отқан пациенттің болып проблемасын ашық айтамын себебі халықтың көзі ашылсын деймін халық болып жатқан проблеманы тікелей қабылдасын деймін Тәң айтып жатрсыз маған ерсі көрінді мен о дұрыс түсінбедім деген сияқты себебі қараңыздар қазіргі кездегі жыныстық қатынасты енді бастаған кезде инфекцияның тек қана инфекция емес сонымен қатар вич гепатит сифилис хламидия деген аурулар бар мысалы менің оқиғам болған өмірінде бір қана қызға барып инфекция жұқтырып қазіргі таңда өз инфекция жұқтырған білмеген үйленді бала жоқ тексеруге келді инфекция жұқтырып ұрық шығатын канал бітеліп қалған көрдіңіздер ма не үшін мен ашық айтамын мен сіздерге сабақ болсын деймін сіздің қателіген жасаған қателігіңізді мына кісі жасамасын деп алдын Сол үшін алдын алу мақсатында мен тек қана айтып өтпей сіздерді қорқыту мақсатында айтам. айтамын бізді қорқытқанды сыйлайтын заман жалпығйқаз сұрақ қойып алайыншы пациенттен сіз рұқсат сұрайсыз ба сұраймын пациент келген кезде айтамын сіз сөйлемеңіз мен сіздің басыңызда болып жатқан жағдайды халыққа айтамын себебі мен әлеуметтік желі жүргіземін сіздің қателігіңізді басқасы көрсін деп айтамын енді сіздің ойыңызша ә, неліктен біздің қоғам әлі күнге дейін ә, осындай нәрселерді ашықтықты қабылдай алмайды қазір отырып өзіміз бір бірімізге бөлініп отырмыз ғой қарапайым ер тұр өйкеніуп беңіз қараңыздар бұның барлығы заман талабына сай деп айтып жатыр ғой жаңа біз қазіргі заман мына кісілер баяғы заманның деген сияқты себебі бұлардың ата анасының тәрбиесі байланысты ал біздің қазіргі гаджетке байланысты ғой бұның барлығы қазақ ең бірінші ұят болады деген ә. жаңа біз ашық айту жайлы Ө, сол, баймын, ғой? болады, бірақ жайлықараңызшы серігүл ханым сіз өзіңіз айттыңыз балалар мектептен естіп шок болып келді деп ал ата ана баласымен ашық сөйлесемін деген кезде бала шок алып қалып жүрмейді ме шок аладытыңйды

қойшы не айтып тұрсың фу те деді де кеттііайттым инстаграмда ата анаға қалай сөйлесу керек деген мастер класс классқазақстндық қазақстандық қазақстандық біздің эксперттер өздеріңіз білсеңіздер халық юнисеф юнфпа деген ұйымдар бар бала бала денсаулығы солардың эксперттер бар олар оқтады, қалай сөйлесу керек ол мен айтып отқаным сіз өзіңіз қалай оқытады сонда бізге айтыңызшы жоқ мен оны естідім дегенде мен ол мастер классқа қатысқан жоқпын бірақ сол экспертті мен тыңдадым мысалы әлеуметтік желіде әлде кей кезде қорқыту мақсатында да саламын дейді да қаншалықты біз барлығының айтып жатқан сөздері дұрыс ол өзінің саласымен айтып жатқан дұрыс мен бұны әрбірінің пікірін мен қолдаймын оны жақтаймын бірақ мен тек қана кішкене нетіп қалғаным енді осы жерде отырып жаңағы атаның әдебиеттің жаңағы біздің осы бір сөзің саралы мәйегін айтып отқан сөзіме қарсы шыққан серікқұл жаңа бір сөзінде балаларға әдебиетпенен ата бабаларымыздың батырлар жырыменен деп қалды да өзі маған не айтып отырсың сен жаттап алы дейді де енді ақыл айтып айтыпватсаң қайтып өзі соны қайтып қозғап біз балаларға осылай тәлім беріміз керек деп қалды да айтас ер азаматтарымыз бәрі сіз сияқты әдебиет оқиды деп мен азаматқа ініңізге болсын жаңағы жағдай өзі әке ұлына нәрсені үйретіп солай өсті деген сөз жоқ та қазақта әкеге қарап ұл өседі шешеге қарап қыз өседі сіз мысалға апайымыз тәтеміз қазір мен білмеймін бұл кісінің үйде қалай жүретінін қалай киініп жүретінін ана інісін ана... нсіқ қойыңыз yeah, сонда yeah, қатырмай қыз, yeah, қалай өсетінін жалпы негізі бізде қазақ айтады иә өзі қазақ оямын десең тілін дінін салт дәстүрінен бездір дейді де

ол ұлдың қыздың тәрбиесінде қалай жыныстық сауаттылықты тніге қалай айтып жеткіземізн керек мен өзім әкем маған куир ол с ме үшін асқар алатауда қазақ айтады ұл әкенің қабағына шешенің табағына қарап өседі біз қазақтығымызды ешқашан ұмытпауымыз, ұмытпауымыз керек біздегі тәлім тәрбие осыған ұқсас жолдармен беріледі осыған қазір қалай түсіндіреміз өйткені психологиялық енді мен жаңа уролог бауырымның сөзіне қосылам. өйткені ол кісі айтты балаларыңызды алып келіңіздер деген жеріне қосыламын өйткені шымшық сойса да қасапшы сойсын деген қазақта сөз бар мен егер уролог мырзаның шынымен осы өз маманның анау хакімі деп айтамыз ғой өз маманның бір данасы көрініп тұрады даналығы ішінде нағыз маманның кәсіп сол кісіні мен көріп танып тұрсам мен бұл тақырыпты өзім айтуға хақым жоқ өйткені мен бұның аманы емеспін ғой мен қа қателік жіберуім мүмкін сол үшін баламды жетектеймін ұл баламды көлігіме мінгіземін да так пәленше деген бауырымыздың клиникасына барамыз кіріп бүкіл жаңағы ұятты сөзді мен айтпаймын бұл менің алдымда әке мен баланың ортасында қадір қасиет орны деген нәрсе болады әке ол деген сол үшін мен бұл кісінің алдына ұлымды как врач ретінде апарып ұлымды қалдырып кетемін да бүкіл осы нәрсені осы кісінің түсіндіргенін мен қалаймын мен таңдаймын бірақ Маманын апарамын өте орында, шырақ ханым да осы жыныстық сауаттылық кезінде деректі фильм түсіріп адамдарға осындай насихатпен де жеткізіп жүр қазіргі тәсілді айтыңызшы жеткізу жолдары жалпы қазір біз айтып жатыр қой атана ана беру керек пе немесе мектепте беру керек пе деген сияқты өкінішке қарай мысалы жеңге институты дейміз анау мынау дейміз қазіргі уақытта ересект адамдардың өздері жынысты сауаты жоқ өкінішке қарай мен оны өзімде де байқап жатамын де бар иә yeah, қазақстанда. Yeah. қазақстанда ересек адам ата ананың жыныстық сауаты жоқ ол әрине онымен оның ата анасы сөйлеспеген ондай онда, онда тәжірибе жоқ ол баласымен сөйлесе алмайды және де аға жеңгесінде болсын ата анасында болсын жыныстық сауат жоқ сондықтан мектепте ол кәдімгідей енгізілу керек және мектепте мысалы сынып жетекші деп естіп қалдым сынып жетекші оны айта алмайды бала екеуінің арасында субординация бұзылады оны арнайы маман келіп сөйлесу керек яғни мысалы арнайы репродуктология мамандары келіп сөйлесу керек ол бейтарап адам ол маман ол медицина тарапынан келіп сөйлеседі сондықтан да біз мысалы біз ыыы шум көп та соның айналасында біз шумдың бәрін басуымыз керек та нақты фактілерге қарауымыз керекпіз мысалы заманына қарай адамы қазір мысалы ойбай өртейміз мысалы сыда жыныстық сауат деген айт, айтқан адамды өртеміз деген ол заман кетіп қалған да заманына қарай адамы біз түсінуіміз керек біз, сіздің балаңыз қазір дәл қазіргі сәтте не істеп отырғанын сіз білмейсіз қолында сотка бар порнофильмдарды көруі мүмкін далаға шығады өзінің құрдастарынан тіпті бірінші сынып оқитын балалардың өзі біріінші сынып оқитын балалардың өзі қазір нені не екенін біледі де сондықтан да сырттан сіз өзіңіз айтпаған сайын немесе мамандарға айтқызбаған сайын балаңызды өзіңіз итермелейсіз неше түрлі анайы жолдармен білу кеп. мен сіздің дректі фильміңізді көрдім міні әдемі жеткізілген ол жерде артық та кетпеген фактпен дәйекпенбірақ да басқалар секілді айқайлап жатқан жоқ йлау ол пропаганда емес жеке басқа өтіп жеке адамдардан мысал келтіру ыыы мысалы кейбір кей кезде мысалы бұл кісінің де әдісі дұрыс та кейбір кезде оны бар күйінде айту мысалы ыыы ә, дис, ә, дисфункция десек ешкім түсінбейді мысалы мында отырған мысалы адамдармедиктрдң өздері. сөздері сондықтан да бұл кісі болсын кейде мен де болсын нақты халық адамдар қарапайым адамдар қалай атайды оны өз ара не дейді сонда ғана түсінеді сонда ғана ақпарат жетеді сондықтан да біз ә, бұны бір нәрсемен ойластырып қарауымыз біз. бізде мысалы орта жаста мысалы ол мысалы еуропада 18 сегіз жастан он жаста әбден ойланып толғанып пісіп қана жыныстық ә, қатынасқа түссе біздің қазақстанда 16 жастан бастап түседі яғни бізде ертерек түседі себебі асығады практикалық жүзінде көрсе көруге асығады өйткені бұнда ә, не тәжірибе не жүзінде ә, ақпарат жүзінде ешқандай жоқ Қақ. біз мысалы тәрбиеге келгенде ұят болады ә, тиспе барма деген ол это сейчас не работает бір нәрсені дұрыс түсінуіміз керекпіз балада, балада қызығушылық болады ол білгісі келеді ал біз соны бере білуіміз керек yeah, сен бұл сенің денең ол сенің өзіңе кейін біріншіден дұрыс қолданбасаң түрлі инфекцияға шалдығасың екіншіден ерте жүкті болып ерте босансаң босану бала көтерудің өзі де физикалық тұрғыда әйел баласының бүткіл былайша айтқанда күшін алады иә оның да последствиясы yeah. нәтижесі бар психологиялық тұрғыда сен отбасын құрасың ба құрмайсың ба кәмелеттік жасқа толған жоқсың осылардың бәрін балаға түсіндіріп балам жарайды ата ана өзі айта алмаса мамандар бар орталықтар бар курстар бар бірақ ақпарат ретінде баланың білуге құқығы бар сіз айтыңыз ол интернеттен тауып алып неше түрлі жаңағы мүшеғабп дейміз ба мүшеқапсыз дейміз ба соны өзі тауып алады өмірден таяқ жегенше анадан ата анадан айтсын ата ана айтсын өйткені балам мынау былай зиян мынау былай зиян мынау сенің болашағыңа сен ұрпақсыз қалып қалма мына жерде отбасылы болуды күт асықпа балага, болды? Қарып, барда, о, қарып, мен осылай түсіндіремін балаға болдыөзі ғарып деген сөз бар да ол ғарып деген сөзді мен айтсам қазір мына апайымыз түсінуі мүмкін қалғандар түсінбеуі мүмкін ғой жаңағы медицина тілімен айтқанда мен түсінген жоқпын шынымен асанқайғы бабамыз айтады бұл дүниеде не ғарып аққалалы боз ғарып қаз үйреге қонбаса айдын шалқар көл қарып ел жағалай қомбаса бетегелі бел қарып жақсыларға айтпасам асыл шірін сөз қарып қадірін жеңге білмесе бой жеткенмен қыз ғарып деп қазақ осы жерде бір тәлім тәрбиені айтады біздегі жеңгелер мектебі иә yeah, жеңге деген сөз осы бүкіл жолдан өтіп көріп анау қайын сіңлісіне бүкіл нәрсенің анау біз айтуға тіліміз бармайтын бізге ұят болған нәрсені жеңге бүкіл сырларын бәрін үйрететін мектеп қалды ғой жайында әдірам қалды ғой сол үшін де біздегі жалпы негізінде тәлім тәрбие деген нәрсе өзі қазақ деген қанымызда ағып жатыр біздің жүз жерден анау біз басқа нені мысалға алсақ та жүз жерден біз олар бола алмаймыз жүз жерден біздің сол үшін де бізде кез келген ақылды айтсақ та кез келген мәселені айтқан кезінде де өзіміздің мына қанымызға жақын қазақылығымызға бейімдеп барып осы нәрсені былай халыққа сіңдіргенде ол он есе сіңімді тез мен бір нәрсе ғана қоса кетейінші алма қыраубаева деген баяғыда казгудың тамаша әдемі өте тамаша бір ұстаз болған бізде енді мен журналистиканы оқыдым ғой бірінші мамандығым бойынша сонда ол кісі біз оқып жүргенде тамаша сөзді айтты біз ол жылдары тоқсан жеті жылдары ғаламдану глобализациядан қорқып ол бізге зиян дәстүрімізді құртады ұлтымызды құртады деген ақпарат қоғамда өте көп болды сонда бі, тамаша бірақ сөйлем айтты біз өзімізді тәрбиеміз мықты болса ғаламданудан қорықпауымыз керекпіз ғаламданудан әлемнен тек қана керекті нәрсені ғана өзіміздің дамуымызға сауатты болуымызға алға жылжуымызға керекті нәрсені ғана алуымыз керекпіз бірақ ішкі мына тәрбиеміз міне берік болса бізде ешнәрсе анау бүйтіп кетеді мынау сөйтіп кетеді далбаса сөзбер өз рместудия қонақтары негізгі біздің бүгінгі тақырыпты қозғаудағы мақсатымыз осы жастардың жыныстық сауаттылығын күшейтуде не жетіспей жатыр қандай қадамдар жасалу керек бір ауыз сөзбен осы сұрақтардың жауабын беріп түйіндейікші серікгүл ханым бұл жерде біздің ортақ бір ә, шешкен і ә, мемлекеттік тұрғыда мүмкін бір қоғамдық ә, бірлестік тұрғыда шешіміміз жоқ бір бағытта жұмыс жоқ әркім өзінің бір түсінгені өзінің көріп білгені ыы ә, соны әйтеуір бір енгізгісі келеді соны сондықтан бізде жүйелі бұған бір келген қадам жоқ проблема осы да мәселе ол ыы ә, жүйелі жасалын, жасалынғай тұрған қадамды мысалы іске асыру үшін әркім бір өзінің білгеніне ұққанына көрпені тартады ә, себебі ә, әркім де енді бір көштің алдында тұрғысы келетін шығар деп мен ойлаймын сол себептен біздерге көп нәрседе бірігу өзімізде жоқ ересектерде сондықтан баланың тәрбиесінде қателіктер өте көп бізде кетіп жатыр ер адамдар өзіне тартады ә әйел адамдар енді теңдік талған олар еркекпен тең екенін көрсеткісі келеді сонымен ер мен ермен әйел болып та бөлінеміз баламен атана ата ана болып та бөлінеміз мектеппен отбасы болып та бөлінеміз сол себептен біз бір ыыы ә, қырық бөлік болып тұрған ортақ таба алмай жатырмыз мәселе <repan> ә, ә, да сияқты иә сіздің жастарға беретін ақыл кеңесіңіз қандай ақыл кеңесім не істесеңдер де не болады деп ойланыңыздар мақұл сенің ата анаң бар сенің болашағың бар ертеңні не болады жүкті болып қойсам мен оны ата анама қалай жеткізем жүкті болып қойсам мына жігіт мені ала ма деген бірінші өздеріңе сұрақ қоя біліңдер егер сол шешімін тапсаң ғана пожалуйста ал жігіттер өте намысшыл болыңыз, ағамыз сияқты тәрбие бар жерде білім де бар арда, да намыста та бол сол үшін намысты бірінші орынға қояйық бәрекелді айшат ханым мен айтар едім барлық жерде де жауапкершілік бар Әр әрқайсысы өзінің жауапкершілігін ұмытпаса ата ана ретінде бала ретінде ер азаматтар ретінде ә, бәрі оңдалады деп ойлаймын жауапкершілікті ұмытпау керек шырақ ханым ыыы ә, жалпы қазіргі уақытта меніңше болашақта министрліктің бастауымен жаңағы репродуктивті денсаулық болсын жыныстық сауат болсын сондай арнайы пән ашылады деп ойлаймын ал әзірге жастар өз өздерін тәрбиелеуге ақпарат әйтеуір бір жерден тауып іздеуге ол құрдастарынан болсын ол даладан болсын ол интернеттен арнайы сайттар болсын сол жерден ақпарат алып жатыр иә соның баламасы ретінде дұрыс ресурс ретінде бірнеше ресурсты кеңес бергім келеді ол біріншісі уайпир деген халықаралық ұйым ол жерде кәдімгідей тренерлар бар кәдімгідей ә, білімі бар тренерлар үйретеді ол қателеспесем он қалада бар сол қалада әртүрлі қалада тұратын адамдар өзінің қаласынан сол айпир деген ұйымды іздесін және де олар ә, жас жасөспірімдер бір біріне дұрыс ақпаратты үйретеді ол бір екіншісі аспан деген чатбот бар мысалы жаңағыдай қыздар дәл сол аспан деген чатботта чат ботта өзінен кез келген өзін ыыы ә, уайымдатқан сұрағына жауап ала ол екі және де ұят емес деген сайт бар ол сайтта кәдімгідей тексерілген ақпарат гинеколог маман психолог мамандар ыыы ә, халықаралық деңгейде білімі бар мамандар ол жерде ақпарат береді ол жерге ата ана да кірсе болады яғни ата да кіріп ақпараттанса болады ол бір және де ең маңызды нәрсе біз мысалы жаңағы жыныстық қатынасқа түсу болсын балалы бол жүктілік болсын мысалы соның барлығын тек бір жақты яғни қыз баланың кінәсі деп қарамауымыз біз. ер адамды да жауапкершілікке тартуымыз керек біз жаңағыдай ер бала мысалы кәмелеттік жасқа толмаған баладан мысалы кәмелетке жасқа толмаған қыз бала жүкті болса оның ата анасы алимент төлейді деген сияқты сондай заңда бар нәрселерді қолдана алуымыз керек та феруза ханым ә, жалпы қыз баласы ол болашақ ана болашақ бір ұрпақтың ә, бір әулеттің ұрпағын жалғаушы болғандықтан өзінің денсаулығына жауапкершілікпен қарау керек ең бірінші ә, айта кететінім сол аналардың жыныстық жетілу кезінде қыз баламен бірге профилактикалық қаралуға ә, міндетті түрде алып келу керек ә, ол ә, келердің алдында ыыы ә, міндетті түрде түсіндіру жаңағы әңгімесі болу керек ана мен қыз баланың арасында яғни біз дәрігерге барамыз ыы жай ғана осы жасыңа сәйкес барлық ішкі ағзаларың дамып жатыр ма соны көруге барамыз деген сияқты ол қызда ешқандай қорқыныш тудырмау керек ешқандай үрей тудырмау керек сол қаралудан кейін кез келген сұрағын ол анасымен де гинекологпен де ашық түрде талқылай алатындай болу керек жақсы рахмет салтанат ханым қысқаа иә бағана бекер айтып кеткен жоқпын балаға туғаннан тұлға ретінде қарасақ және де жыныс сауатына әліппені үйрету санауды үйрету сияқты Ө, сауат ретінде қарасақ және де мен ересек үлкен ретінде бұл баланың сұрағына жауап беруім керекпін балам қандай сұрағың бар деп өмірге дайындау тұрғысынан қарайтын болсақ мен ойлаймын ешкім зардап шекпейді және жауапкершілік елу де елу барлық жерде баян ханым әйелдің арын қорғай алған ел барын қорғай алады ерсейіт мырза түрлі пікірлер айтылды ә, әркім өзінің саласы бойынша бір қаймағын айтты деген ойдамын мынау кез адам бір арсыздыққа барған кезінде оның астарына үңілсек мынау айтады ғой ақша майдаланса тиын ғой адам майдаланса қиын ғой біз бірінші санамызда ұлт тәрбиесіне ар ұят әдеп деген нәрсені үйретуіміз керек ол жайында хакім абай атамыз айтады ғой рахым қайда әдеп қайда ұят қайда быт шыт болып неге жүрміз әрбір сайда көз жұмып көппен бірге ұлы той деп береді бұл наданды кімге пайда дейді иә yeah, баламыз қызымыз баламыз ұлымыз ер жетіп, қызымыз бой жеткен кезінде біз бір нәрсені айтамыз бірақ сөзбен оны сенім деген нәрсе бойда бар адамның бәрі біреуге сеніп қалады қыз алданып қалып жатыр ғой абай атамыз айтады сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап әуредеті ішіне, ішіне қулық сақтап өзіңе сен өзіңді алып шығар ақылың мен еңбегің екі жақтап дейді ұлттың болашағы әдепті рақымды ұятты және де ақылды ісмер іскер жастардың қолында бәрекелді рахмет ерте жүктілік құрсақта шарананың ғана пайда болуы емес одан түрлі дерт мазалайтын мұң ауыр қайғыда пайда болады тағдыр тауқыметті болып кетуі де мүмкін бірі бұл сынаққа шыдаса бірі сынып жатады ойланайық дұрыс қадам жасай білейік баланың сауаты аз санасы таяз болмау үшін оған жанашыр сырлас керек дер жасалған амал талай дерттің алдын алады сондықтан болашақта болған іске ұялмас үшін ұятты қойып балалармен бүгін ашық сөйлескенде де дұрыс шығар бағыт бізден қадам сізден болсын сылар ма ғажабы? ғажабым ғажабыммен қатар тұрар азабы біреу сенің жүрегіңді жаралап біреу сенің жан жарыңды жазады өмір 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 сол